Ақкөшін Донның сәлем. Мен Тілектес Алдияр. Мен Аман Іңкәр. Мен Ешболат Әлиша. Мені Үйсін Бағынан. Және апайымыз туғаны Қуасқерқызы. жарайсыңдар балалар. Балалар, бүгін біздер зерттеу жұмысын жасаймыз. Зерттеу жұмысымыздың тақырыбы лава шамдары деп аталады. Балалар, зерттеу жұмысын жасамас бұрын біздер осы зерттеу жұмысына қажетті құралдарымызды атап өтейік. Бізге не үшін не керек ең бірінші? Стақан, сұйық май, су, бояу. Жарайсыңдар, және ас содасы мен лимон қышқылы керек екен, балалар. Ал балалар, зерттеуімізді бастайық. Олай болса, ең алдымен стақанымызға су құямыз. Қараңызшы балалар, судың түсі бар ма? Жоқ. Су ол түссіз, мөлдір, сұйық зат. Енді каналысымызға осы сұйықтықты құяйық, суды. Ал енді балалар, осы суымызға бояу алып араластырайық. Бояу алып суға араластырайық. Бояуларын алып араластырайық. Мен стақанды алып қараңдаршы балалар, жаңа суымыз түссіз мөлдір болып еді, оған бояу қосқанда не істеді суымыздың түсі? Өзгерді. Қандай түске өзгерді? Жарайсыңдар, ал енді осы суымызға біздер сұйық май қосайық. Балалар, қараңдаршы, суымыздың үстіне сұйық май құйып едік. Сұйық майымыз не істеді? Судың бетіне қалқып шығыпты. Бұл дегеніміз май суға қарағанда жеңіл. Сол себепті ол суға араласпай, судың бетіне қалқып шыққан екен балалар. Енді балалар, осы қоспамыздың үстіне ас содасы мен лимон қышқылын саламыз. Енді үстіне ас содасын салайық балалар. Қараңдаршы балалар, не шығып жатыр? Көпірік шығып жатыр. Бұл дегеніміз лава шамдары деп аталады балалар. Көрдіңдер ме? Түрлі суымыз көпіріп, түйіршіктер пайда болып жатыр да. Балалар, міне осымен біздің зерттеу жұмысымыз аяқталды. Зерттеу сендерге қызықты болды ма? Иә. Балалар, сендерге рахмет көп-көп.
Бізде тағы да алдыда осындай зерттеу жұмыстарын жүргіземіз, иә?